әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларды баспанамен қамтамасыз ету жұмысы мемлекеттік басымдықтардың бірі екенін жақсы білесіздер. Өскеменде бірнеше ондаған үйлердің құрылысы жалғасып жатыр. Менің артымда тұрған мына үйлер екі пәтерлі қос үйлер. Қазір үкіметтен ақша бөлініп, арнайы құрылысқа салып, сол құрылыстарға дайын үйлерін біз республикалық бюджеттен сатып алып, одан кейін әлеуметтік аз қамтылған отбасыларға кезек бойынша таратып береміз. Вы знаете, что есть программа огромная у нас, которая называется «Дальний Восток». И согласно этой программе мы сейчас развиваем строительство ИЖС именно в 28-м микрорайоне. Почему? Потому что здесь уже есть электроснабжение, водоснабжение. И сейчас есть хорошая программа, которая выделяется бюджет средства с республиканского бюджета. И строители строят дома, мы будем покупать за 220 тысяч тенге квадратный метр. И будем давать эти квартиры тем людям, которые стоят в очереди, именно социально уязвимым слоем населения. То есть это специальная программа, которая именно для категории СУСН мы должны раздать эти квартиры.